Ал Мәскеуде футболдан әлем чемпионаты өтті. Алайда ойыншылар кәсіби спортшылар емес, эстрада әншілері. Бразилия, Германия, Голландия сынды көптеген елдерден жиналған командалардың арасында қазақ елінің өкілдері де бар. Әншілердің алаңдағы аяқ алысын Мәскеудегі меншікті тілшіміз Нұртас Солтанұлы көріп қайтты. Қазақтың эстрада жұлдыздары Мәскеуде, алайда жерлестеріміз гастрольдік сапарға емес, доп сайысқа келді. Әншілігімен елге танылған өнерпаздар спорттан да құр алақан емеспіз дейді. Мен өз басым бала күнімнен доп тептім, бала күнімнен арманым болды футболист болу. Қазір жастарымыз не болса ғана өз қой, не болса ғана еліктеп, мысалға кафе, ресторандардың қасына барып, әрқайсысы өз бет-бетімен жүргеннен гөрі осы полеға келіп жүгірсе, өздерінің денсаулықтарына мықты мысалға. Жарысқа әлемнің 16 мемлекетінен келген командалар қатысты. Талап бойынша әрбір топта үш қана кәсіби футболшы, өзгесі сахна саңлақтары болуы тиіс. Кейбір командаларда жаңа біз кездескен әншілерге қарағанда профессионалдар көп. Сол себеп шамалы. Енді ол біздің профессиямыз болмағаннан кейін, біз әртіс болғаннан кейін шамалы қиындау. Көп командаларда 7-ден 8-ден кәдімгі өздерінің мемлекеттерінде, елдерінде жоғарғы лигада ойнап жүрген футболшылар барлығына жәнеге сай болып келген осы Қазақстан мен Италия деп атырды. Италияның 80% әншілер, бізде 90% әншілер. Арт футбол әлемдік деңгейдегі қайырымдылық акциясы. Әншілер доп теуіп қана қоймай, бос кездерінде концерт те берді. Шарадан түскен қаражаттың барлығы науқасы ауру балаларға таратылады. 16 мемлекеттен келген жаңағы осындай команданың бәрі концерт берген, сол концерттің бағасын берді. Ең жақсы топ деп екінші орында Ренгоға беріп жатыр, жаңағы сыйлықтарын Қазақстанға да беріп жатыр, жақсы команда деп. Әншілер арасындағы футболдан әлем чемпионаты бір апта бойы өтті. Қазақ өнерпаздары Англия мен Иранды ұтты, Ресей мен Голландиядан ұтылды, ал эстониялық әріптестерімен тең түсті. Нұртас Солтанұлы, Айнагүл Серікқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Мәскеу.